Италия премьері шығыс Еуропа елдері мигранттар үшін есігін айқарашпаса, Еуропалық одақ бюджетіне вето қоятынын айтып сес көрсетті. Бүгінде Рим босқындар мәселесімен жалғыз қалып отыр. Шекарасына бақылау орнатқан көрші мемлекеттер одан сырт айналды. Ал Чехия, Польша, Словакия мен Венгрия Еуроодақтың міндетті квоталар туралы шешіміне қарсы сотқа арыз түсіріп, келімсектерді өзара бөлісіп қабылдаудан бас тартқан. Италияға барамыз, Құдайға шүкір, ол жақта бізге көмек болады деп сенемін. Италия төзімін тауысуға жақын, босқындар нөпірі тежелмесе, бұл ел қиын жағдайға тап болмақ. Биылдың өзінде 155 мың мигрант таман тіреген, тағы Ливияда 360 мыңы келуге әзір тұр. Матео Ренци мигранттар саны тең бөлінбесе, Еуроодақ бюджетіне вето қоямын деп сес көрсетті. Италия Еуроодақтың басты донорларының бірі. Біз Еуропаға 20 миллиард евро аударамыз, кейін оның 12 миллиардын қайтарып аламыз. Венгрия, Чехия мен Словакия түк бітірмей, бізге көмек берудің орнына құрғақ ақыл айтады. Оларға біздің қаржымыз керек. Италия бұдан артық ақша болмайтын айтуы тиіс. Біз басқалар өз міндетін орындаған жағдайда ғана қаржы саламыз. Былтыр одаққа мүше елдер мигранттарды 160 мың адамнан өзара бөліп аламыз деп келіскен тұғын. Екі жылға бағытталған жоспар әлі күшінде. Бірақ іс жүзінде еуропалық мемлекеттер 5,5 мың босқынды ғана бөліп алды. Мысалы, Венгрия бірде біреуін қабылдамаған. Ал премьер Виктор Орбан еуроодаққа бағынбау мәселесін алғаш рет референдумға шығарды. Біз Венгрия парламентінің мақылдауынсыз Брюссель өз тетігін пайдалану арқылы бірде бір мигрантты жібере алмайтыны анық айтуымыз керек. Сонымен бірге, босқындарды күштеп бөлуге тыйым саламыз. Бұл егемендік мәселесі екенін айқын сездіруіміз қажет. Дауыс беру шарасы халық аз келгендіктен жарамсыз деп танылды. Алайда қатысқандардың 98% мигранттарды бөлуге қарсы дауыс берген. Венгрияда Орбанды қолдайтындар көп. Бірақ мыңдаған венгер 50 жыл бұрынғы төңкерістен кейін босқынға айналып, 1956 жылы еш қиындықсыз Австрияны паналағандарын естен шығарып алған сияқты. Қазіргі жағдай мүлден басқаша, бүгінгі мәдениет өзгеше сипатта. Біреулер маған әрине өзің шекараны кесіп өткенде сені құшақ жая қарсы алды ғой дейді. Бірақ мен оларға алма мен апельсин салыстырудың мәні жоқ деп жауап беремін. Ернат Қашқан, Юлия Гончар, Италия, Хабар 24.